Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың жаңа Қазақстан жаңару мен жаңғырту жолы атты Қазақстан халқына жолдауының басым бағыттарын іске асыру мақсатында Құрманғазы аудандық мәслихаттың ұйымдастыруымен Тыңғызыл ауылдық округінде депутаттық күн жоспарланды. Мақсаты ауыл тұрғындарымен жақынырақ кездесіп, елдің өзекті мәселелерін саралау, қоғамның пікірін тыңдау. Аталмыш күн қарсаңында Жыланды ауылында аудандық музейдің туған өлке тарихы ұрпаққа тағылым тақырыбында көшпелі көрме ұйымдастырылды. Шортанбай ауылдық спорт кешенінде аудандық мәслихаттың аудандық дене шынықтыру және спорт бөлімінің ұйымдастыруымен кіші аяқ тобынан аудандық жарыс өткізілді. Сайысқа 5 команда қатысты. Ойын нәтижесінде Амангелді 1-ші, Шортанбай 2-ші, Көптоғай 3-ші орынға жайғасты. Жеңімпаздарға дипломдар мен кубоктар табысталды. Әртүрлі шараларды ұйымдастырып жатырмыз. Кеше күні балалар үшін көшпелі музей ұйымдастырдық. Бүгінгі күні осы жастар үшін деп арнайы мынау кіші аяқ тобынан футбол жарысын ұйымдастырдық. Соған баршаңызды қатысқандарыңызға үлкен рахмет. Спорт бұл достық. Спорт бұл адамның бір біріне жаңағы қарым қатынасы. Болашақ біздің қазақ елінің жастары сіздер бар. Сіздердің қолыңызда ұлттан жаңа болса сіздердің әрдайымда болса бірден жараса берсін. Бүгінгі шараға белсене қатысқандар үшін үлкен рахмет. Сондай ақ Дыңғызыл ауылдық округінде бұлтты түнгі толғанай атты трагедиялық хикаята көрерменге жол тартты. Оның Мақаш ауылдық округіне қарасты Шабыт ауылдық мәдениет үйі жанынан құрылған Алға халық театры сахналады. Бұл жара дейтін күн ертең жазылып ақ кетеді. Ой жоқ. Тұра қарасатты істер әтіп оқ аяғы дегенше басым деген жоқ кетеді ғой мен. Төрт күндей қолымнан әлі қағар жоқ. Соларды қойылым аяқталысымен Дыңғызыл ауылдық округінің әкімі Оралбай Азимов Шабыт ауылдық мәдениет үйі ұжымына ризашылығын білдіріп алғыс хат табыстады. Нұрсұлтан Нұрсейтов, Ақтілек Абайқызы, Болат Рахметұлы, Құрманғазы.